Эфирдә Дагыстан радиосы. Амансыңызба, үңіз яхшылық аяулы радио тыңлаушылар. Бүгін 19 июнь, дүйсенбі күн, заман 11:25 дакыйка. Соңғы хабарларды береміз. Дагыстанның басы Рамазан Абдулатипов Шаймил районында іші қыдырылман болған муниципалық түзілісінің активімен жолығыс өткөргөн. Оның барысында 2016 жыл ішінде районның социал-экономикалық яқтан өсуінің тамамы келтірілген, алдыда тұрған елларға мұрсатлар салынған. Елғалар алдында Шаймил районының басы Магомед Гасанов докладпен шығып сөйліп, сапатлы территориялық өсу деген оңайлы проекттің яшауға шығарылуының рамкасында муниципалитетті медициналық ошақларына тесте ремонт ету бойынша көрілген шаралар ақымда айтып озды. Өз сөзінде ол ауыл жерлерінің социал-экономикалық көрініслерін игілендіру үшін байыр инвестицияларды қызықтыра атағанында тоқталды. Ейінің тамамын келтіре келе Республика басы Рамазан Абдулатипов муниципалық түзілісілерінің етекшілерінің бас мұрсаты районларда, қалаларда социалық, экономикалық, культуралық яқтан яшауды игілендіру деген. Бас деп, экономикаға үкен ес қаратпаға керегін ашқландырған. Бұй ағыннан Абдулатиповтың айтуына көре, көплеген ауыл ерлерінің басыларының аңылауы йоқ, соның үшін біздің бас борыш оларға аңылату құлығын жүріту. Сонымен регион басы бәрісінде біргелесіп әрекет етпеге шақырған. Бізім әрбіріміз өз өлшемімізде Дағыстан Дағыстаншылар үшін әрекет етеміз деген. Елғанларға муниципалитеттің басына районды бәрі яқылы оңайлы ету үшін бар болған күшін сұлыбын салып әрекет етеді ағаны үшін разылығын білдірген. Республикамыздың туризм халық художестволық затларын болдыру бойынша министерствосы Пекинде өткөрүлгөн халықлар ара туристик выставкада ортақшылық еткен. Сөйтіп, Россия Федерациясының біргелескен тамында Республикамыздың туризм министерствосы көплеген еллар узағында бірінші кере Дағыстанның бай туристик затларын көрсетті. Делегация мангетекшілікті ведомстводың етекшісі Рабиат Закауа етті. Оның сарасында солай оқ, Джага деп аталған федералық туристик ООС-ы, Дағыстан деп аталған Кубачидың художестволық комбинатының туристлік білдіру орталығы болған. Дағыстан Республикасының басының правительствосының пресс орталығының кетекшісі Азнаур Аджиев бас қаламыздың достық үйінде Дағыстанның блогерларымен жолығыс өткөргөн. Өзінің сөзінде ол Республика басы Рамазан Абдулатипов власти ямағат үшін ашық етпеге деп мұрсат салған ақында айтып озған. Соның үшін біз Дағыстанда болатаған өзгерістер ақында етіліне таған білдірулерге сіздің қарасыңызды білмеге сүйеміз деген. Сонымен Азнаур Аджиев блогерларға Дағыстанның яшаушыларын қызықтыра атаған сұрауларға жауап алу үшін министерстволардың, ведомстволардың вәкілдері мен болған шақлы жолығыс өткөрмеге деп маслағат етті. Бас қаламыз Махашқалада қаладың алдыда тұрған мерекесіні әзірлік көру бойынша қиды шаралар көрілуеді. Сөйтіп, Махашқаладың паркларында, орамларында, скверлерінде ремонт құлықлары үртілуеді. Бұй ағыннан өздерінің көмегін қала яшаушылары да етпеге болады. Дағыстанның халық кейінің депутаты, Россияның спортлық күресінің Федерация Советінің исполкомының члені Ферзилах Исламов, Россияда дүнияда спортлық күресін өстіруде салған икон қосымы үшін біргелескен дүния күресінің ес орденімен сауғаланған. Дағыстаншы парламентарийе сосы сауғады еркін күрес бойынша Россияның чемпионатында Россияның спортлық күресінің Федерациясының президенті Михаил Мамиашвили тапшырған. Айтып озайық, Ферзилах Исламовтың аты спортлық дүнияда игі белгілі. Еркін күрес бойынша СССР-дің спорт мастері, Ставрополь крайының спортлық күресінің федерациясының вице-президенті, Ставрополь крайының губернаторындағы спорт бойынша советінің члені.
өз баслауыман Ставрополь краенда қысқаяқтылардың арасында күрес бойынша Россиядың чемпионатын өткөргөн. Ауа әллері қалай болаяқ екен. Дағыстанның гидромет орталығы білдіре таған кепті, бүгін республикамыз бойынша ауа ашық. Күндіз ауадың келілігі 19 градус. Ел асылында алды күнтуардан алып еседі, ем оның күшілігі секундада 2 метрге етеді. Дымқылық 88%. Күн көзінің туы ертеңгі 4 сәт 8 дақиқада болған, ем оның оңуы 19 сәт 33 дақиқада болаяқ. Сонымен күннің ұзынлығы 15 сәт 25 дақиқа. Теңізде судың келілігі 21 градус. Біз соңғы хабарларды бердік. Онымен сізді таныс еткен Зафира Магомедова.